Бұл сабақта мен сіздерге әртүрлі криптоны алып сатуды көрсетемін. Яғни көріп тұрғандарыңыздай USDT, биткоин, BUSDT, BNB, эфир. Жалпы осы монеталарды алып сатуды көрсететін боламын. Негізі бұрын Shiba деген монета бар еді, қазір өкінішке орай оны алып тастады. Осы монета, яғни біз USDT-ді сатып алып, оны биткоин қылып сатсақ болады. Не болмаса биткоинді сатып алып, оны USDT қылып сатсақ болады. Осы жерде 24 сағатқа кіру жолдары бар, кірмей сатуға да болатын жолдары бар. Бірақ бұл жақта как сатқан кезде де бірақ сатып алушы адамдар кішкене аздау болады, сондықтан да кішкене қиындау болады. Бірақ мен соның бәрін көрсетіп кетемін. Қараңыздар, бірінші жол бізде қазір USDT сатып алып, как тейкер болып, яғни тейкер болып сатып алғаннан кейін біз 24 сағатқа блокқа кірмейміз, иә? Біз кәдімгідей Каспиймен USDT сатып аламыз, қарамай. Вот міне 449 мың болады. Көрсете салайын сіздерге. Вот, мысалға 2000 USDT сатып алайық. 2000 USDT ол 898 мың теңге ақша болады. 898 мың ақша болады. Скопировать етіп алсайық. Ладно. Осыны мен мына жаққа қоя салайын жазып. 898 мың ақша болады. Стоит. Енді біз қараңыз. Енді біз биткоинға, яғни объявление беріп, осы купить жақтан сатып жіберетін боламыз. Объявление берген кезде біз именно қанша биткоин, яғни 2000 USDT-ға біз қанша биткоин сатып аламыз. Соны көруіміз керек. Сделка деген кіреміз. Сделка деген кірген кезде мына жерде так, биткоин дегенге ауыстырамыз. Так, сіздер түсінбей қалмас үшін мына басты бетке кірген кезде сделка дегенді басамыз. Сделка деген басқаннан кейін конвертацияның астында мынау USDT деген үстін басамыз. Яғни USDT одан кейін биткоин деп басамыз. Биткоин деп жазамыз. Осы поисқа деп. Яғни биткоин USDT деп осылай шығады. Вот. Мына жерде биткоин 29473 доллардан сатылып жатыр. Бірақ астына біз оған қарамаймыз. 2000 доллар дегенді қоямыз. Яғни 2000 долларға бізге 0,067-85 биткоин количествосы келеді екен. Яғни біз 2000 USDT сатып аламыз. Ол 2000 USDT-ді биткоинға айырбастаймыз. Конвертация жасаймыз. Конвертация жасаған кезде бізде 0,6-785 биткоин келеді екен. Яғни біз қазір аналитикалық тұрғыда есептеп жатырмыз. Қайтадан P2P торговлядан кіреміз. Биткоин деген үстінен басамыз. Мына купить деп тұрған біріншінің үстінен баса береміз. Не болмаса екіншінің үстінен баса берсек те болады. Екінші өйткені ана лимит 48 мыңнан екен. Енді за крипто количество дейді. Яғни за крипто біз биткоиннің количествосын қойымыз керек. Биткоин количествосын қойған кезде қанша теңге шығады. Яғни біз сатқан кезде 902 мың теңге ақша шығады екен. 902 398. Яғни 902 мың теңге бізге комиссияны алып тастағанда таза түсетін болады. Яғни 902 мың теңге. Біз мына жақта 898 мың теңге болды. Ал мына жақта 902 мың теңге. Үстінде пайда бізде сонда 4 мың теңге пайда қалып тұр. Яғни бір круг жасағаннан. Дәл осылай алып сатсаңыздар болады. Бірақ сіздер 2000 USDT сатып алғаннан кейін сіздер мына жақта конвертация жасауларыңыз керек. Конвертация жасамастан ең бірінші қалай істеу керек? Ол үшін басты бетке кіресіздер, 2000 USDT сатып алдыңыздар, одан кейін кошелек дегенді басасыздар. Міне, оң жақ шетінде тұр. Кошелек дегенді басқан кезде осы жерде обзор тұра береді. Окей. Одан бөлек пополнение деген кошелек бар. Одан кейін earn дейді, spot дейді, futures, маржа деген сияқты осындай кошелектер бар. Яғни бұл кошелектардың әр қайсының атқаратын өзінің қызметі бар. Бот кошелегі сондай. То есть ақшаны конвертация жасау үшін, не болмаса сол бір ақшаны сақтау үшін. Бірақ пополнение кошелегі сіз P2P-ден сатып алған кезде, не болмаса сатқан кезде, не болмаса басқа жаққа ID арқылы ақша жіберетін кезде міндетті түрде осы пополнение кошелегінде тұру керек. Яғни бұл пополнение, спот, earn деп атқанның бәрі әрқайсысы былайша айтқанда әрбір кошелек, әрбір қызметті атқаратын кошелек. Мысалы earn деген ол депозитте сақтайтын. Futures деген оны трейдингпен айналысатын, яғни алып сатып, жоқта маржа деген тоже самый. Жалпы сондай нәрселер.
Енді қараңыздар, сіздердің ең бірінші 2000 USD сатып алған кезде міндетті түрде ол пополнение келіп түседі, осы пополнениеде ақшаларыңыз тұрады. Енді осы пополнениеден сіздер спотқа өткізулеріңіз керек. Не үшін спотқа өткізу керек? Яғни біз конвертация жасап алуымыз керек. Пополнение тұрған кезде ешқандай конвертация жасай алмаймыз. Сондықтан перевод дегенді басамыз. Перевод деп басқан кезде бізде пополнение на спот кошелек. Яғни спот кошелекке ауыстырамыз. Бізде қазір биткоин емес, біз USDT-ді ауыстырамыз. Я, например, USDT-ді. USDT-ді ауыстырамыз. Например, 100 USDT ауыстырып көрсетейін сіздерге. 100 USDT. Егер максимум деп қойсаңыздар, барлығы көрінеді. 100 десеңіздер, 100 ғана USDT-ді ауыстырасыз. Перевод деп басасыз. Бұл үшін ешқандай комиссия ештеңе алмайды. И және де сіздерде спотқа келіп түседі. Спотты бүйтіп обновить етесіздер. 100 USDT спотта тұр. Яғни спот кошелегінде 100 USDT тұр. Енді біз сделка дегенге кіреміз. Сделка деген кірген кезде төбесінде сол жақ шетінде конвертация деп тұр. Осы конвертацияға кіреміз. Конвертацияға кірген кезде USDT, биткоин. USDT деген кезде все деп баса береміз. Өйткені бізде споттағы тұрған USDT-дің ғана количествосын, яғни 100 USDT жаңа салдым, сол 100 USDT-ді ғана көрсетіп тұр. Енді астындағы сары кнопканы басамыз. Одан кейін конвертировать, осы 6 секунд, 4 секунд уақыт қалды қазір. Осылай басып жібереміз. Бізде конвертация завершена, уже ауысты. Все, домой деп артқа қайта саламыз, болды. Бізде қараңыздар, енді кошелек дегенге қайтадан барамыз, үстін басып, енді спотқа қараймыз. Спотқа қарасақ, бізде споттағы кошелекте, яғни бізде биткоин тұр. 0.033-85 деген сияқты біздің биткоиніміз тұр. Осылай биткоиніміз тұрады. Енді бұл биткоинді біз перевод жасауымыз керек. Яғни пополнениеге. Не үшін пополнениеге жасаймыз? Өйткені біз ақшамызды пополнение қоймасақ, оны біз объявление беріп сата алмаймыз. Перевод дегенді басамыз. Максимум дегенді басамыз. Мына жерде спот и кросс маржа деп тұр. Жоқ, біз кросс маржаға емес, яғни пополнение дегенді де таңдаймыз. Яғни бізде споттағы ақшаны пополнениеге биткоин қып максимум, яғни бүкіл биткоинімізді аударатын боламыз. Аудардық. Енді біз P2P торговля деген кіреміз. Және де бұл жақта объявлениеге басамыз. Объявление басқан кезде плюстикті басамыз. Осы плюсті басқан кезде бізде купить и продать. Біз продать дегенді басамыз. Яғни бізде биткоин бар, биткоинді сатамыз. Биткоинді сатқан кезде біз мына жерде USDT деп тұр әлі, бірақ USDT емес, біз оны актив дегенді биткоинға ауыстырамыз. Биткоинді біз теңгемен сатамыз ба, доллармен сатамыз ба? Яғни біз теңгемен сатамыз, Пока что теңге. Егер доллармен, басқамен, егер басқа валюталармен сатқыларыңыз келсе, то же самое қоя берсеңіздер болады, өздеріңізге керек валютаны. Яғни мынау астындағы жазылып тұрған 13.298.000 теңге деген, яғни топта тұрған баға. Осы бағамен де қоя берсек болады. 13.098.000-ға емес, біз 97.000-ға сатсақ та болады мысалға. 97.000 и 4.00 и далее дейміз. Бізде максимум деп қоямыз, все дейміз. Одан кейін біз ары қарай Каспий банкты белгілеп қойсақ болады, не болмаса басқа өзімізге керек банкты белгілей берсек болады. Яғни бізде биткоин сатқан үшін ешқандай да не істемейді. Яғни срок оплата бізде 15 минут тұра береді ол. Одан кейін далее дейміз. Далее дегеннен кейін аппликовать деген кнопканы бір басамыз. Болғаны осы. Және готов. Осылайынан шығып тұрады. Осылайынан шығып тұрады, яғни біз продать деп объявление бердік. Яғни біздің объявлениеміз ол купить жақта көрініп тұр. Дәл осылай сіздерде, в принципе, сатасыздар. Закрыть объявление баса саламыз. Егер өшіретін болсақ, енді ол туралы сіздер арнайы сабақтарды полностью өтіп қойдыңыздар, тек қана ол жерде биткоин қып, тек қана ауыстырдық, болғаны сол. Енді тағы бір нәрсе бар. Бұл жерде мысалға сіздер USDT-ді сатып алыңыздар, 2000 USDT, сіздер 2000 USDT-дің барлығын биткоинға ауыстырып тастамауларыңыз керек. Неге? Өйткені ол биткоинді ауыстыратын болсаңыздар, 2000 USDT-дің барлығын. Биткоин ол тұрақсыз нәрсе. Яғни 29.000 доллардан 28.000-ға түсіп кетеді, 31.000-ға көтеріліп кетеді. Сондай кездері сіздерге былайша айтқанда қиын болады. Яғни сіздерде егер қазір 2000 USDT сатып алып, ол 28.000-27.000-ға түсіп кетсе, сіздер былайша айтқанда
$100, $50 деген сияқты минусқа кіріп кетесіздер. Сондықтан да ондай үлкен сумманы ауыстыруға болмайды. Ары кетсе сондай $100-200 ауыстырасыздар да соны объявление беріп сатасыздар. Сол биткоин өткеннен кейін барып қайтадан 200 USDT-іңізді конвертация жасайсыз, тағы да 200 USDT-іңізді биткоинға, тағы да одан кейін может быть 300 USDT-іңіз деген сияқты әртүрлі өзіңіз қалағандай жасай беруіңіз керек. Бірақ желательно сол $200-300 көп конвертация жасамау керек биткоинға. Яғни биткоинда сіз ұзақ уақыт азаннан кешке дейін тұрып қалатын болсаңыз, сіз минусқа, егер биткоин бағасы түсіп кететін болса тек қана, сол кезде минусқа кетіп қалуыңыз мүмкін. Сондықтан да сіз желательно қарап отыруыңыз керек болады 200 USDT-ден. Енді бұл бірінші варианты, яғни тейкер болып сатып алып, оны мейкер болып сатып жіберу. Яғни блокқа кірмейсіз. Бірақ бұл жерде ликвидимс өте аздау, яғни биткоинмен, BUSDT-мен, BNB-мен, эфирмен барлығымен тура осылай есептеп қоясыздар. Яғни қандай болсын, барлығымен осылай есептеп қоя бересіздер. Және де осы жерде биткоинді егер сататын болсаңыздар, жаңа сатқан кезде жаңағыдай топқа қойып тезде сатып жіберу керек. Және де осы жердегі бағасына қарап отыру керек. Енді биткоин түсіп бара жатса, осы жерде адамдар бағасын өзгертіп тезде сатып жібереді деген сияқты. Сіз мүмкін конвертация жасап қайтадан USDT қойсаңыз болады деген сияқты. Ұзақ уақыт желательно ұстамау керек. Желательно тезірек топқа қойып сату керек, көп ұстамау керек. Жалпы сол. Ал енді қараңыздар, мынандай момент бар. Бір жақсы жағы бар. Сіз мүлдем әлі биткоин сатып алмай жатып, то есть биткоин, USDT-ді биткоинға ауыстырмай жатып, сіз прямой мейкер болып объявление беріп, биткоин сатып алсаңыз болады. Мысалға, міне осы жерде қазір биткоин количествосы менде бар ма әлі? Биткоин количествосы тұр, мынау 2000 USDT-дің количествосы. Біз осы биткоинді сатып алсақ, как мейкер болып, яғни 894 мың теңгеге сатып алады дейміз. 894 мыңға сатып аламыз, оны бағана көргендей 898 мыңға сатамыз. Бұл жақта да 4 мың теңге пайда бар, бірақ бұл жақта сатып алсақ, біз міндетті түрде 24 сағат блокқа кіреміз. Яғни ертеңіне толық сата аламыз. Сәйкесінше бұл жақта жаңағыдай биткоин түсіп кетсе, бірдеңке болса, минусқа кіріп кету деген жоқ. Неге? Өйткені біз мысалға биткоиннің то есть мейкер болып сатып алдық мына жерден. Яғни 894 мың теңге басқа біреудің қалтасына ақша салып берді, яғни Каспийне. Біз орнына осындай количество биткоин алдық. Бұл биткоинға біз 2000 USDT-ға сразу осыны сатқан кезде, то есть сатып алған кезде, мүмкін сіз 100 мың теңге сатып алыңыз мүмкін, мүмкін 50 мың теңге сатып алыңыз мүмкін, білмеймін, 10 мың теңгеге биткоин сатып алыңыз мүмкін. Сол биткоиндарыңызды сразу келесіздерде, мысалға сіздерде уже пополнениеде тура осында биткоин болып келіп тұрады. Мысалға пополнение кошелек, тура осылай биткоин болып келіп тұрады. Сол моменттен бастап сіз не істейсіз? Биткоинді спотқа перевод жасайсыз. Яғни спотқа не үшін перевод жасаймыз? Өйткені біз сразу конвертация жасап алуымыз керек. Биткоин максимум деп басамыз, перевод и сделка дегенге кіреміз. Қайтадан конвертация, биткоин и одан кейін астына USDT деп таңдаймыз. Яғни биткоиннан бізге USDT қылып берсе болды. Астында сары кнопка конвертация дегенді басамыз, және де болғаны осы. Домой деп артқа қайтамыз. Енді біз қайтадан кошелекқа барамыз да, споттағы USDT-мізді біздің обновить етеміз, споттағы USDT-мізді перевод жасап, оны не істейміз? USDT-ді пополнение кошелекқа ауыстырып қоямыз. Қайтадан өзіміздің кошелекқа. Бірақ бұл ол кошелекқа ауыса береді, бірақ 24 сағат бойы сіздер ақшаны біреуге сата алмайсыздар. Яғни ішіндегі USDT-ді шығара алмайсыздар. Бірақ конвертация жасай беруге болады. Сіздер как мейкер болып сатып алсаңыздар, тейкер болып сатып алсаңыздар, разница жоқ. Осы Binance-ның ішінде конвертация жасап алып сата беруге болады. Жалпы міне биткоин емес, эфир мендей көрсеңіздер болады. Мысалға BNB болсын, BNB болсын, например, BNB-дің количествосын көруге болады. Мысалға 2000 USDT-ға сізге қанша BNB келеді? 8 BNB келеді. 8-де 153 BNB келеді, например. Сол сияқты әртүрлі сатып ала берсеңіздер болады. Мысалға осы BNB-ді біз как мейкер болып сатып көрсек. Енді бұл жерде Каспийбанк таңдай салу керек. Каспийбанк және де мейкер болып
зак крипто BNB-дің количествосын қоясыздар. Вот 908 мың теңге. Көрдіңіздер ме? BNB сатсаңыздар, сізде 908 мың теңге. Яғни тейкер болып USDT сатып аласыздар 898 мыңға, и оны 908 мыңға сатасыздар. Егер BNB-ді алып сататын болсаңыздар, бұл кезде сіздер 10 мың теңге пайда көреді екенсіздер. Яғни 2000 доллардан 10 мың теңге пайда көруге болады. Сәйкесінше бұл жақта да тоже самый ликвидностьтер аз, тура жаңағыдай продать жақтан желательно негізі объявление просто так беріп қойып сатып алып отқандарыңыз да бір жағынан дұрыс болады. Негізі осы варианттарды істеп жүрсеңіздер болады. Желательно бұны істеп көріңіздер, міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасап көрген кезде менің айтқан сөздерім бойынша өте жақсы түсінетін боласыздар. Яғни қай кезде алу керек, қай кезде сату керек, барлығын өздеріңіз кәдімгідей ары қарай түсінетін боласыздар. Жалпы әртүрлі монетаны алып сату деген сабағымыз осымен аяқталды. Барлықтарыңызға түсінікті болды деген ойдамын. Егер сабақ қызықты болып жатса, ұнап жатса, түсінікті болып жатса, егер түсінбей жатсаңыздар, жалпы комментарийға жазып кетсеңіздер болады. Өз ойларыңызды, өз пікірлеріңізді. Жақсы, сау болыңыздар.